Перудың Веру провинциясында жолаушыларға лықтолы автобус апатқа ұшырады. Салдарынан 12 адам ажал құшып, тағы 29-ы түрлі дәрежедегі дене жарақатын алған. Автобустың не себепті аударылғаны әзірге белгісіз. Жалпы Перуде жол көлік апаты жиі болып тұрады. Соңғы 5 жылдың өзінде 3000-ға жоқ жолаушы көлік апатынан көз жұмып, тағы 50 мыңнан астам адам жараланған.